Астана халықаралық қаржы орталығы 2018 жылы акциялармен борыштық бағалы қағаздарды шығаруды бастайды. Бұл туралы орталық басшысы Қайрат Келімбетов мәлімдеді. Белгілі болғандай, келер жылдың шілде айында аталмыш орталықтың ресми ашылу болып, алғашқы транзакциялар жүргізіле бастайды. Сондай-ақ, жоспар бойынша қаржылық технологиялар хабы пилоттық жобасы іске қосылады. Жаңа жоба IT-стартаптар бойынша халықаралық технологиялар паркінің негізгі бөлігіне айналмақ. Қайрат Келімбетовтің айтуынша, бұл ел нарығына жаңа қаржылық құралдарды енгізуге мүмкіндік береді. При поддержке международных партнеров, арбитражного центра Дубайского международного финансового центра и лучших... Дубай халықаралық қаржы орталығы, Ұлыбританияның үздік сарапшылары, соның ішінде Англия мен Уэльстің бұрынғы бас судьяларысында, халықаралық серіктестердің қолдауымен Астана қаржы орталығының нормативті құқықтық базасы әзірленіп, 2018 жылдың 1 қаңтарында өз күшіне енеді.